тарихи жеңіске қол жеткізді. Қазақстандық Юлия Голубкова әлем чемпионатының қола жүлдегері атанды. Айта кету керек, бұл велотректен әйелдер арасында ел тарихындағы алғашқы медаль. Дүниежүзілік доданы биыл Каир қаласы қабылдаған. Юлия спринт санатында үздіктер қатарынан табылып, жеңіс тұғырына көтерілді. Бірінші орын Ресей, екінші орын Украина шабандозына бұйырды. Әлем чемпионатының жүлдегерін елорда әуежайынан достары, туыстары және жанкүйерлері күтіп алды. Юлия осы айда 18-ге толады. Сәйкесінше жасөспірімдерден жастар санатына ауысады. Алдағы уақытта да осы қарқында жоғалтпай енді ересектер арасында мықтылығымды дәлелдесем дейді. Были долгие старты, то есть с самого утра и до самого вечера ты находишься в форме. Бәсекелер өте қиын болды. Әсіресе Украина спортшысы мен жарыс ерекше есте қалды. Сөздің шыны керек, бізді топ жаратты ешкім ойламады. Тек жүлдеге іліккеннен кейін ғана Қазақстан құрамасына құрметпен қарай бастады. Енді осымен тоқтап қалмай, алдағы әлемдік және олимпиадалық ойындарда жеңіс жолын жалғастырғым келеді. Бұған қоса, әлем чемпионатында тағы бір жерлесіміз Кирилл Курди дейді, жүлдеге ілікті. Олы бір шақырымдық ит бәсекесінде қола жүлдегер атанды. Айта кету керек, велотректің дәл осы бағытында да бізде дүниежүзілік доданың медалі болмаған. Байрақты бәсекеге елордадағы олимпиадалық даярлау орталығының бас аяғы 9 спортшы аттанды. Олар қалыптасқан жағдайға байланысты 2 жылдай халықаралық жарыстарға қатыспады. Гонок не было 2 года. Ұзақ уақыт ешқандай жарысқа қатыспадық. Сондықтан біздің мүмкіндігімізді қарсыластарымыз білмеді. Жарыс барысында намысқа тырысып, ел абыройын асқақтатуды мақсат тұттым. Барлығы ойдағыдай болғанына қуаныштымын. Они попали теперь в историю. Шәкірттерім отандық спорт тарихында қалады. Өйткені велотректен осындай деңгейдегі алғашқы жүлделерді әкелді. Юлияда, Кирилде жаттығуын жалғастырады. Алда тағы да жарыстар бар. Әсіресе Париж олимпиадасына қатысуға үміттіміз.